Біз номер бірінші Дінмұхамед Қонаев атындағы мектеп-гимназиясының оқушылары. Неліктен туған өлкеміз Қордай деп аталады? Қордай батырдың кім екенін, қандай жетістіктер бар екенін зерттегіміз келді. Зерттеу барысында туған өлкенің тарихын білу, Қордай батырдың ерлігін насихаттау, ұлы істеріне тағзым жасауды жөн көрдік. Сол себепті Қордай асуына, Қордай батырдың кесенесіне ақпарат жинауға жол тарттық. Зерттеу жұмысының өзектілігі. Қанша ғасырлар бойы халық аузында жүрген алуан түрлі аңыздарды, әңгімелерді жинақтап, бір қағаз бетіне түсіріп, бұл оқиға басқа жақта емес, дәлірек айтсақ, қазақ жері өзіміздің самал желі ескен 9 жолдың торабы, елге белгілі асуымызда Жамбыл облысы Қордай ауданы, Қордай асуының бойында өткен анықтау және дәлел келтіру. Зерттеу жұмысының мақсаты. Бірінші, Қордай батыр өмірі мен ерліктерін зерттей отырып, батыр туралы тарихи деректерді жинау. Екінші, батырдың ерлік істеріне бүгінгі күннің талабына сай баға беру. Үшінші, батырдың азаматтық тұлғасын анықтау. Төртінші, еліне қорған болған есіл ер Қордай батыр туралы мағлұматтар алу және жас ұрпаққа насихаттау. Структура научно-исследовательской работы состоит из титульного листа, первая часть данной работы, основная часть научного проекта, заключение исследовательской работы и список литературных источников. Қордай батыр туралы қандай ақпарат білесіз? Қордай батыр осы жерді қоршап қолдап жүрген кісі дейді беседім. Осы кісінің қасиеті өте мықты. Осы тауда тұрып, Қордай ата жаулардың бәрін осы сақтап тұрған кісі екен. Енді бұл Қордай атаның мына төбесі өте мықты нәрсе екен. Сонда бәрін мына елік белгі береді екен, жау келе жатыр деп. Ана несі бүркіті шыңғырады екен. Сонда ана жерде тас қаз көріңіздер, ізін түсіріп алыңыздар. Сол жерде атаның тұрған аяғының жалпақтығы мынандай. Сонымен бірге Қордай батыр бабамыздың қыран құсы мен еліктері болған екен. Анда-санда екеуі де сол маңнан көрініп қалады деседі. Осыған орай батырдың жатқан жеріне қыран бүркіт пен екі еліктің мүсіні орнатылыпты. Алтын түстес болып жасалған бұл мүсіндер бір жағынан ұлы батырдың өткен өмірінен бір сыр жетсе, екінші жағынан осы төңірекке сан беріп, өз орындарын тауып үйлесіп тұр екен. Ал мына еліктер тіпті әдемі. Көздеріне қарасаң, оларда біраз сыр жатқандай. Осында келіп жатқан адамдардың көбі бірінші осы еліктердің қасына келіп қызықтап, суретке түсіп жатады екен. Мына құбылаға қараған ем тасқа Алланың нұры түскен деген қасиетті тас екен. Кімде-кім осы тасқа маңдайын тегізіп, құлшылық жасаса, тілеген тілегі қабыл болып орындалады деген сөз бар. Шын ниетімен адам өзіне шипа сұраса, жазылып кетеді екен. I believe young people will take an example from the life of our ancestor Қордай Батыр and recognize his good qualities, such as simplicity, heroism, courage, daring, quickness, and pride. As our Бауыржан Момышұлы said, only the man whose name is in people's heart is happy. His feat will be remembered forever. The courage, heroism, and daring of Қордай Батыр on the Қордай path will remain in the memory of the younger generation. Let the future generation know that the wise beasts and heroes of the Kazakh people are still alive. They sacrificed themselves for the sake of us. They defended our land from the enemy. Every citizen has a duty to visit the monument to Қордай Батыр on the highest mountain pass and bow to him. The spirit of Қордай Батыр supports you. Ұшан теңіз жеріміз, ұшқан құсы мен сансыз көліміз. Шықсақ тауымыз, түсек ойымыз. Яғни тарихи өз ата мекеніміз бар. Қазір біз тәуелсіз, егеменді мемлекетпіз. Көк байрағын тіккен егеменді еліміздің бүгінгі заманда өмір сүріп отырған ұрпақ ел қорғаны болған бабаларын, даналар мен зиялыларын, билер мен батагөйлерін, халқымыздың біртуар перзенттерін тарлан тарихтың қатпарларынан жарыққа шығарып жатыр. Ендеше Қордай батыр есімін келешек ұрпаққа жеткізу қасиетті парыздарымыздың бірі. Оның ерлігі мен даналығы ұрпақтан ұрпаққа мирас болып қала бермек. Болашақ жастарымыз, ұрпақтарымыз Қордай батырдың ерліктерін кітаптардан, оқулықтардан оқып, біліп, мағлұмат алса, нұр үстіне нұр болар еді. Ғылыми зерттеу жұмысын орындау барысында біздің өскен аймағымызда осындай айбатты бахадүр Қордай батырдың өмір сүрген біліп, көп мағлұмат алынды.